Жаңалықтарымызды қызықты ақпаратпен аяқтайық. Сан-Франциско қаласындағы мейрамханадан ерекше пицца ұсынылып отыр. Тағамды дайындауға қоқысқа тасталуы тиіс азық-түлік қалдықтарын қосады. Дәмхана иелері ысырапқа жол бермей, үнемдеудің осындай әдісіне көшіпті. Әдетте дүкендер аздап бұзылған сапалы өнімдерді қоқысқа тастайды. Мәселен, қорабы бүлінген немесе тауарлық түрі бұзылған көкөніс пен жемістер. Арасында шірігі болса, бүкіл жәшікті сұрыптауға ерініп, түгел қоқысқа жібереді. Бір жағынан фермерлерге де көмек болып отыр. Өйткені сапалы болса да өтпей қалған өнімдерін сата алады.